Алла салды басымызға сынақты, жиі еске алсын деп бе жылатты. Қайғысымен қызығы көп өмір-ай, бірде көтеріп, бірде жығып құлатты. Бір жыл өтті, көрмегелі өздеріңді, еске аламыз жарқылдаған жүздеріңді, еске аламыз көңілді бір кездеріңді, еске түсер қызық күндер бұрынғы. Ия, мына жалған өмір кімге мәңгілік мекен болған дейсің. Күні кеше ғана асқартау тірегіміз, қамқоршымыз болған асыл әкеміз Құдайбергенов Нұрман Кеңесбайұлы мен бауырымыз Нұрман қызы Аягөз бүгінде арамызда жоқ. Сұмажал алдымен әкемізді, 40 күн өтпей қызымызды тырнағына ілді де әкете барды. Қос бірдей қимасымыздың бірінен кейін бірі болған ауыр қазасы қабырғамызды қайыстырып, жан дүниемізді ойсыратып жіберді. Содан бері жыл өтсе де, қырда қызғалдақтар қайта гүлдесе де, біздің жанымыз жабырқаулы күйде қалып қойды. Қолдан келер шара жоқ, бар келері асыл бейнелеріңді, жарқын істеріңді сағына еске алып, рухтарыңа Құран бағыштау. Алладан жатқан жерлерің жарық болып, жандарың пейіштің ең төрінде болуын тілеп, дұға арнау. Бәйтеректей әулетке сая болған, бәрінен де мейірімін аямаған. Жәннатта жандарың болсын, рухтарың биік, өздеріңдей қайда бізге аяуладым. Қол жайып, аумин деп бата оқып, жүреміз талай барып қабірлеріңе, мейіріммен жымиған жүздеріңді еске алып, мәңгілікке сағынамыз. Жатқан жерлерің жайлы болып, сәуле шашып тұрсыншы қабірлеріңде. Көл сайға кел, мені біреу іздесе, орманға кел, алатауға күз келсе. Томар сазбен қайыңдыны арала, менің жүрген сүрлеуімнен ізгесе. Сатыға кел, мені біреу сұрасаң, құрғобының өрі биік бұралаң, қайыңдының қабағында аялда бір-екі ауыз аят оқы Құраннан. Мен іздесең шыңырауға шаққа кел, көктеміме күлімдеген баққа кел. Я болмаса жан дүниең мұздаса, келі жылынған алауыма отқа кел. Мен іздесең біреулерден сұрама, көзіңді сал асқарларға қияға. Тұлпарымды аламанға жіберген, көз жіберген туып өскен ұяма. Мен іздесең, тауыма кел тасыма, бір ғажапты көруге кел асыға. Тау шелектің тамашасын көргенде, қаның тебер тұла бойға басына. Мен іздесең, туған жерден сұрағым, маңайына көзіңді сал шырағым. Үңкәр қылған ауылыма қарашы, сол өңірде гүлін ашқан балғұрағым. Туған жерім, мекенім.